И сағат неше? Айбай, аяғым. Ема, уже сабақ бастап кетті ғой. Мен мына ақшаны тастап кетейін, мелочь ала салайын. Ема. Кешігіп бара жатырмын, тез киімді киіп алайын. Кеттім. Е, қолым, бет, пофиг, мектепке барып жуына саламын. Ема, ана үйдің ақшасын төлеу керек еді. Тез бару керек енді мектепке. Кешігіп қалсам, мамқа айырады. Қандай сабақ болып жатыр? Ема, 9:52 қандай сабақ болып жатыр? Үшінші сабақ болып жатыр ғой деймін, 2 ма? 3 ау деймін. Тез, онша есік ашық тұр. Кірейік. Пофиг, бақса берейік. Жүгір, жүгір. Ема, сумкам досымда екен. Нубикта. Мә, Нубикта неғып оятпайды? А сен де өзі тұрып кетіп қалады, арам. Ай, кіруге бола ма? Кір, қаяқта жүрсің? А, ұйықтап қалдың ба? Иә, иә. Кіре бер. Осы химияға жақсы. Қайсы нуб? Жақсы, жақсы өзің. Ей, неғып мен оятпай кеттің? Ей, плюс сен тұрмадың, бетіңе 2 рет түйе шаштым. Оятпайсың ба? До конца. Ей, біз кешігіп бара жаттық қой, по-любому. Уф, қандай сабақ мынау? Үшінші. Уф. Ема, сумка сенде ғой. Иә, жаңа сумкаға шағып қойған. Ой, шкафқа. Болды. Е, айтпақшы, ертең мен сабаққа келмеймін. Е, мен де келмейтін шығармын сол. Е, мен серьезно айтып жатырмын. Сыналай. Мен басқа мектепке қосылайын деп жатыр. Е, қумай, қайдағы мектеп? Білмеймін, мамалар көп төбелесесің. Сен бұзықсың, Хәлік деген досыңмен көп төбелесесің. Бұзық бала дейді. Е, қой. Е, мен, кажется, сонымен көшейін. Көшпе, жынысы ма? Мен мама айтып жатыр, әкеммен. Мама, не істеймін енді? Көреміз. Енді не химия ма? Иә. Айтпақшы, мына кеше не сатып алғанымды. Бүйті? Иә. Ана малдардың қорғану үшін ғой. Кіріп қалса зық етемін. Алдыңда отыл ғой. Айтпақшы, жарты глаз қайда? Жарты глаз білмеймін. Келмейді әйтеуір. Давай, давай. Короче, енді шамалдан кейін соғатын шығар қоңыр. Иә. Солай кешігіп қалдым, сен де оятпайсың бар. Ош, не болып қалды? Е, сен сөйлемесің вообще, главармен сөйлесіп жатырмын сендердің. Ей, көттерін жемеңдер. Е, жігіттер, төбелеспеңдер. Нубик қоя тұр. Е, не болды? Сонша мақтысыңдар ма не? Давай жүріңдерші далаға, паразым шығып тастайық. Все, келіңдер мына. Нубик, жүрші. Ей, чё там? Ей, конкретно өздерің ғой мына мазақтап тұрған. Конкретно сөздеріңе жауап бересіңдер ма? Ең, мына мен көтіңді бір ақ айырып. Тастамаймын, тастамаймын. Нубик, шығасың ба мына мен? Сығам, ә? Сен шығасың ба? Нубик, қазір қырыласың ба? Жоқ, жоқ, қырғым келіп тұрған жоқ. Е, Нубик, айырасың, серьезно айтайын. Досым, мен қыла алмаймын. Білесің ғой, бірақ қыламын. Ладно. Сен шығасың ба менімен? Давай, кеш ал. Кел ал. Көтіңді айырам. Не болды? Е, сен сөйлемей тұра тұршы. Тұр. Мынарын шешіп тастайын. Кел ал. Кел. Жалғасы бар.